Орал қаласында Қаратөбе, Теректі, Сырым және Бөрлі аудандарында төтенше жағдай жарияланды. Су басқан ауылдардағы тасқынға тосқау шараларын облыс әкімі Нариман Төреғалиев өз бақылауына алып, тұрғындарды эвакуациялауға қатысты. Сырым ауданының орталығындағы Жымпит ауылында Өлеңті өзені көтерілді. Бұған толас жауған жаңбыр қосылып, жағдайды барған сайын қиындатты. Сәкен Сейфуллин атындағы көшедегі бірнеше үй жайды су шайып, халықты әбігерге салды. Шығынға батқан тұрғындар, ендігі жайымыз не болады деп алаңдаулы. Үйіміз, гаражымыз барлығы суға батты, малдарымыз жаңағы ауданның чеестарынан көмек болды. Онымен ешқандай әрекет жасай алмайды. Су тасқыны ешқандай ешкімнен сұрап келмейді. Үйіміз суға кетті, барлығы құлап. Табиғи апат тосынан келеді дейді ғой. Сол табиғи апатқа мына көмек түсіп жатқан, мына барша тұрғындарға дейді. Рахматымызды айтамыз. Ресми мәліметке сенсек, аудандағы 402 үйді су басқан. Табиғи апаттан зардап шеккен 1327 адам эвакуацияланыпты. 302 бас мал қауіпсіз жерге шығарылған, ұсақ мал шығыны орын алған. Құтқару жұмыстарына 513 адам жұмылып, 45 бірлік техника, 20 мотопомпа мен 400 құралы пайдаланылған. Бір екі күннен бері қатты нөсер су келуіне байланысты, жаңбыр болуына байланысты, қардың мұзын еруіне байланысты. Жымпит ауданында суға жаңағыдай мәселелер болды. Суға кету, павыттыға байланысты. Бүгінгі күні сол 1327 адам эвакуацияланды. Олар барлығы жаңағы жататын жерлерімен, тамақтарымен қамтамасыз етіліп отыр. Сонымен қоса бүгінгі күні 6 жол шаю фактісі орын алып отыр. Әлі де мысалы судың келуі байқалады. Бұл бағытта қосымша бүгінгі күні әлі мысалы погрузчиктер, техникалар келіп ауданға көмектесуде. Су басқан Өлеңті, Жымпиті, Бұлдырты ауылдарының жағдайын бақылауға облыс әкімі арнайы барды. Жарық өшіп, 5 елді мекеннің халқы ұялы байланыссыз қалған еді. Қазір байланысты қалпына келтіру жұмыстары қолға алынды. Ауылдарды аралап, қалыптасқан жағдаймен жіті танысқан өңір басшысы жедел штаб отырысын өткізіп, тасқынмен күрес шаралары мен құтқару жұмыстарының басы қасында болды. Қауіптің беті сәл сейілген соң облыс әкімі Түкішақ пен Қаратөбе ауданына бағытталды. Қаратөбе ауданында Қоржын ауылы маңындағы Жақсыбай өзенінің сағасы тасып, 130 үй су астында қалған. Ағын судан қарым-қатынас толығымен үзілген. Сондықтан зардап шеккен тұрғындар көршілес Ақтөбе облысынан арнайы келген қос тікұшақтың көмегімен лек-легімен көшіріліп, аудан орталығына жеткізілді. Мектеп гимназия жанындағы интернатқа орналастырылды. Бұл былтырда болып еді, биыл дейтін екі есе көп жағдайда халық қиналып жатыр. Көптеген қиыншылықтар болып жатыр. Енді көптеген ауыл азаматтарына, азаматшаларына айтып жатырық. Біріншіден адамның амандығы керек. Соған байланысты көптеген адамдарды ауданымызға жеткізіліп жатыр. Қазіргі таңда екі вертолет жұмыс істеп ауданға әкеліп жатыр. Біздер алдыңғы рейспен үлкен кісілер, сосын шектеулі азаматтар, азаматшалар келіп қалдық. Сосын көптеген сәбилер келіп қалды. Соның бірі болып біздерде келіп жатырық. Тасқынға тосқауыл қою үшін өңірлік жедел штабтың қосымша жұмыс күші Қоржын ауылына арнайы көлікпен келіп жеткен. Қазір еріктілер зардап шеккен халыққа гуманитарлық көмек көрсетуге жұмылуда. Қоржын ауылында 130 аула саны бар. Бүгінгі таңда сол ауыл тұрғындарын Қаратөбе ауданының орталығы Қаратөбе ауылына көшіру жұмыстары жүргізілуде. Осыған арнайы облыс әкімдігінен бөлінген екі вертолет келді. Қазіргі таңда адамдарды жаңа көшіру жұмыстары жүргізілуде. Осыған бізде Қаратөбе орталығынан адамдарды көшіретін орындар әзірленді, барлық жағдайлар жасалынды. Сонымен қатар 28 наурыз күні түнгі сағат 5:30-да Қалдығайты өзенінің жүру салдарынан қар сұрғының еруімен жауын жасының көп болуына байланысты Қаратөбе өзен деңгейі көтеріп, Қаратөбе ауылындағы айналма дамба бұзылды. Қазіргі таңда осы суды тоқтату бағытында аудандағы жаңағы барлық арнайы техникаларымыз, 5 арнайы техника, 1 экскаваторымыз, 150 ауылдың тұрғындары осы жұмыстарды
суды тоқтату бағытында жұмыстанып жатырмыз. Қазір қос аудандағы жағдай қатаң бақылауда. Тасқынмен күрес шаралары жалғасуда. Гүлден Аюпова, Саид Сәмиғолла, Ақжайық ақпарат.